Нұрғиса ағаның үйіне талай барып едім. Бұл кісінің домбырада ойнағанын бір-екі рет құлағым шалып қалып еді. Керемет әрине. Бану тәтей жары тіптен алтын ғой. Әлесімде. Наурызда ауылға қайтайын деп Бану тәтейге асығыс сау бол айтып шығып бара жатыр едім. Динара, қазір күте тұршы деді. Көп ұзатпай қолыма артық ақша ұстатты. Ешкімім емес, бізді байланыстырған жай ғана сенім. Мен ол кісінің үйінде талай жалғызда болған едім. Бұл жерде де бізді байланыстырған сенім және деңгейімізге қарамастан адами сыйластық. Бұл бір ғой, екіншісін айтайын. Ораза уақыты еді. Бану тәтейдің оразаңды ашқанда же ғой деп арнайы ыдысқа салып берген ыстық орамасы өмір тысқары шертіп қағып тастағандай жыламсырап жүрген мені. Жақсылықтан үміт үзбе дегендей, орамдар өмір сүруді үйретіп кетті-ау деймін. Содан кейін тәтейдің ыдысын апарып беруге бір уақыт шықпады. Артынан тәтей отбасымен Нұрсұлтанға көшкенін айтты. Қуандым. Себебі бұл кісілер одан да жақсыға лайықты. Қазақтың азаматтары қандай жетістікке жетсе, артында сондай қайырымды. Салиқалы жары тұрады екен ғой. Иә, жақсылық жақсысын табады әрқашанда. Денсаулық пен бақыт тілеуден басқа айтарым жоқ бұл кісілерге. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын деген. Үлгі боларлықтай дүние болсын деп айтып жатқаным ғой. Рахмет.